Менің арнама жазылып, видеоларыма лайк басып, комментарий қалдырып отырыңыздар. Мен бүгін сіздермен осындай сорпаның рецептісімен бөліскім келеді. Ол үшін ең алдымен осындай тауық аяғын алып, үстіне суымызды құйып, және 2 шай қасық тұзымды салып, қайнатуға қоямын отқа. Ол қайнағанға дейінгі уақытта мен осындай чечевица және күрішті алдым. Барлық құрамдарының көлемін описаниеда тағы да қалдыратын боламын. Осыны жақсылап әбден аппақ болғанша әбден 4-5 рет жуып аламын. Міне жуып алған чечевицам күрішіммен бірге. Енді қазір міне сорпам менің қайнай бастады. Сорпамды мен бір былғап жіберіп, бетіндегі шыққан көбіктерін алып тастаймын осылай. Мен барлығын алып шықтым. Енді осының үстіне қазір чечевицаны салып бірге қайнататын боламын. Тауықпен бірге екеуі бірдей піседі, сондықтан да бірден басынан бірге салып жіберіп, баяу отта 30-35 минутта жай отта қайнатасыздар. Жай отта осылай жайлап қайнай бастайды бүлкілдеп. Сорпам қайнап жатыр. Мен қазір енді соусымды дайындайтын боламын. Міне енді осылай соусымды дайындау үшін өсімдік майын құйдым табама және үстіне сары майымды салып, қазір сары майым екеуін бірге шыжғырамын. Сары майым толықтай ерігенше осылай өсімдік майымен екеуі араласқанша осылай отта ұстаймын, араластыра отырып былғап. Енді осының үстіне біраз қасық томатымды саламын. Және оны да осылай отта қуыратын боламын. Міне осылай қуырылып бастады. Томатым бәрі бірігіп, әбден қызарып, әбден жақсылап тұрып қуырып аламын. Енді мен қазір осы қуырылған томаттың үстіне ұн саламын. Осылай ұнды салып, ұн түйіршік болып қалмасын, сондықтан жақсылап тұрып бірден араластырасыздар. Былғап отырып, бұл жерде венчик керек. Венчик болғаны жақсы, себебі түйіртпегенде қалып қоймауға жақсы да. Сондықтан да осылай венчикпен араластыра отырып, енді 150 грамм суымызды аз-аздан бөліп жаймен араластыра отырып құя береміз. Бірден құйып жібермеңіздер, бөліктерге бөле отырып, аз-аздан құя отырып, әбден араластырып, біріккен соң келесісін құйып, осылай барлық суды мен құйып аламын. Осы қайнап жатқан массамның үстіне енді мен қара бұрышымды және кориандр салдым. Сіздер егер өздеріңізге ұнайтын болса, сушеный мята салуға болады. Осы жерде кептірілген мята салып жіберсеңіздер де дәмі иісі жақсы болады. Мен енді тауығым пісті, тауығымды алып тастаймын ішінен. Енді осының үстіне жаңағы қуырылған соусымды салып біріктіргенше қайнатамын. 1-2 минут сәл ғана қайнатамын, араластыра отырып. Осылай араластыра отырып 1-2 минут қайнатқаннан кейін қазір алып мен оны блендерлейтін боламын. Жалпысында әбден осылай араластырып қайнатып, осылай ішуге де болады. Егер сіздерге пюре түрінде ұнамайтын болса, біз өзімізге солай ұнайтын болғандықтан осылай блендермен езіп аламын. Блендермен көп езбесеңіздер де болады, 1-2 езіп сұйытпектер қалдырсаңыздар да болады. Бірақ мен әбден пюре болғанша жақсылап тұрып біріккенше араластырып алды. Міне осылай лимонмен осындай нандарды кептіріп, осындай сухаримен ұсынсаңыздар өте дәмді сорпа болады. Әсіресе ауызашар кезінде керемет жеңіл тағам ретінде пайдалануға болады.